Bugün 8-ci şakırılgan oblıstık maslihattın alğashkı sessiyası boldı. Maslihat kuramındağı 32 deputattın teng jartısı partiyalık tizimmen, kalganı bir mandattık okrugter boyunca saylandı. Aldımen oblıstık saylau komissiyasının törağası jaña maslihat kuramındağı deputattarda tanıstırıp, olarga kızmettik kuvalikpen töşbelge tapıstadı. Şalpı maslihat kuramı 56%'a jañardı. Sonmen birge 3 deputattık frakciya tirkeldi. Olar Amanat, Ağjol, Aul partiyalarına tiyesli. Еске салсақ, мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауында өңірдегі 486.002 сайлаушының 67.21% дауыс беріп, республикада Қызылорда облысы алдыңғы қатардан көрінді. Қазақстан Республикасы парламенті мәжіліс депутаттығына өңір бойынша бір мандатты округтен Мархабат Жайымбетов пен партиялық тізім бойынша Мұрат Ергешбаев сайланды. Ал облыста барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарына 152 мандат берілсе, оның 124 мандатын Аманат партиясы, 15 мандатын Ауыл партиясы, 10 мандатын Ақжол партиясы, 1 мандатын Қазақстан халықтық партиясы иеленді. Сондай-ақ мажоритарлық жүйе жолымен округтерден өзін өзі ұсынған депутаттар да бар. Енді облыстық мәслихатқа оралсақ, партиялық тізім бойынша 6 партиядан 16 мандатқа 65 кандидат тіркелген. Осы 16 мандаттың 13-ін Аманат партиясы иеленді. 3 мандат Ақжол партиясының үлесінде. Аймак бойынша барлығы 373 сайлау учаскесінде сайлау процесі заң талаптарына сәйкес өткізіліп, тұрғындар өз таңдауларын жасады. Халықаралық ұйымдардан келген 7 топтан құралған 14 байқаушы республикалық деңгейдегі 14, облыстық деңгейдегі 25 қоғамдық ұйым мен бірлестіктерден 3000-ға жуық байқаушылары сайлау процесін ашық әрі әділ өтуін қадағалап, оң бағасын берді. Мұнан бөлек кандидаттардың сенім білдірген 4000 адамы сайлаудың өту барысында ықылас білдіріп, ерекше белсенділік танытты. Дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың ішінде 5 және одан көп процентін алған Аманат партиясы 13 мандат, Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясы 3 мандатты алды. Аманат партиясы атынан Абиболаева Айда Ибрагимқызы, Базарбаев Батырхан Бақытбекұлы, Байқадам Наурызбай Сейтқалиұлы, Нүркен Бақытбекұлы, Ибраев Рашид Өткелбайұлы, Ибраев Нұрболат Балтабайұлы, Ержан Ескендір, Мақаш Бағдәулет Еркінбекұлы, Нәлібаев Мақсұт Ыбырайханұлы, Нұрымбетов Жорабек Ибрагимұлы, Нұрсейітов Қайрат Болатұлы, Рахметов Алмас Алтынбайұлы, Шаменова Балжан Нұралықызы сайланды. Ақжол Қазақстан демократиялық партиясы атынан Боранбаев Қайрат Жомартұлы, Сандыбаев Бауыржан Тұрсынбайұлы, Сопыбек Нұрымжан Жарқынбекұлы сайланды. Бір мандаттық округтер бойынша аудандық мәслихаттарға 97 округ бойынша 300 кандидат тіркелді. Ал қалалық мәслихаттағы 23 округке 80 кандидат бақ сынаса, облыстық мәслихаттағы 16 мандатқа 49 кандидат сайлауға түсті. Аймақта 280.158 сайлаушы облыстық мәслихат депутаттығына кандидаттарға дауыс беруге қатысты. 16 округтен үміткер болған 49 кандидаттың ішінде 16 кандидат мәслихат депутаты ретінде сайланды. Дауыс беру нәтижелері бойынша 1-ші округтен Жұмашев Мейрамбек Тоғысұлы, 2-ші округтен Тілеп Ибадулла Тілепұлы, 3-ші округтен Имандос Нұрлан Самратұлы, 4-ші округтен Қалиев Ерлан Пыртазұлы, 5-ші округтен Төлеев Орынбасар Өтепұлы, 6-ші округтен Шаймағанбетов Әмірбек Бердібекұлы, 7-ші округтен Ембергенов Жұмабек Әшімұлы, 8-ші округтен Жұмабек Дәулет Егенбергенұлы, 9-ші округтен Ысқақ Жангелді Ойшылұлы, 10-ші округтен Әмитов Нұридин Егенбердіұлы, 11-ші округтен Нияз Мұхтар Мәуленұлы, 12-ші округтен Мұстафа Садық Шонбұрынұлы, 13-ші округтен Сақтағанов Қанағат Жанайбекұлы, 14-ші округтен Ералиев Мағжан Абзалұлы, 15-ші округтен Оңғарбаев Аманжол Сақылбұлы, 16-ші округтен Ерназаров Қайрат Шаршыбекұлы тиісті дауыс алып, депутат ретінде сайланды. Депутат Аманжол Сақыбұлы Аманат партиясы облыстық филиалы саяси бюро кеңесінің шешімімен облыстық мәслихат төрағалығына Наурызбай Байқадамовтың кандидатурасын ұсынғанын жеткізді. Қызылорда облыстық мәслихатының төрағасы лауазымына Аманат партиясы облыстық филиалының саяси кеңесі бюросы мен фракциясының ұсыныстарына сәйкес партияның аймақтық филиалының төрағасы Байқадам Наурызбай Сейтқалиұлының кандидатурасы ұсынылады. Байқадам Наурызбай Сейтқалиұлы 1967 жылы Қызылорда облысында өмірге келген. Еңбек жолын мектеп мұғалімінен бастап Қорқыт атындағы Қызылорда университетінде оқытушы, кафедра меңгерушісі, колледж директоры және университет проректоры болып жемісті қызмет етті.
Memleket kizmet salasında bilim baskarmasının başısı, obıs akımının oran basarı, obıslık maslihat katçısı lavazımda da abırıymen atkardı. Tağı bir erekşelik tuñguşret obıslık maslihatta 4 partiyanın ökülderi halk kalaulısı atandı. Olardın katarında Amanat, Akжол, Aul jäne Kazakstan Halk Partiyası bar. Sessiya barısında obıslık maslihat törağası bolıp Байқадамов Наурызбай Ситқалиұлы сайланды. Депутаттар оның кандидатурасын бір ауыздан мақұлдады. Наурызбай Ситқалиұлы осыған дейін 2 мәрте облыстық мәслихат хатшысы қызметін атқарған болатын. 4 партияның өкілі кіріп отыр. Аманат партиясы, Ақжол партиясы, Ауыл партиясы және Қазақстан халық партиясы өкілдері. Бұл бір жағынан саяси жүйеміздегі саяси мәдениеттің ілгерілеуіне және өзара ненің үйлесімді жұмыс жасауға мүмкіндік береді деп ойлаймыз. Енді бірнеше ірі мәселелер кеше біз сайлау алды бағдарламасында да халықтың кезескінде де қарап отқанымыз бұл халықтың көбіне сұрайтыны тұрмыс сапасын арттыру. Ол мына күнделікті тұрмыс тіршілігіне тікелей қатысы жарықтандыру мәселесі, ауыз су мәселесі, жарық мәселесі, тұрғын үй мәселесі. Сонымен бірге өте өзекті көтеріп отқан мәселелердің бірі ол мынау тұрақты жұмыс орны мен лайықты жалақы мәселесі. Жалақыны көтеру. Енді ол мемлекеттік деңгейде шешілетін мәселелер бар, облыстық деңгейде шешілетін мәселелер бар. Яғни біз оны жүйелі реттеп тікелей айналысуымыз керек. Енді қазір облыста басталған бастамаларды ол жалғасын табады. Және осы партиялардың өзінің сайлау алды бағдарламаларында бір мандаттық жүйемен түскен сайланған депутаттардың өз бағдарламаларындағы өзекті мәселелерді жүйелеп кезең-кезеңмен шешуге осы мәслихат жұмыс жасайтын болады. Жалпы 32 депутаттың 56%, яғни 18 азамат депутаттық мандатты алғаш рет иеленді. Біз жас буын болғаннан кейін біріншіден халыққа қызмет ету, депутаттық деген сол үлкен көпір деп ойлаймын. Байланыс болу керек билік пен халықтың арасында. Соған бар күшімізді саламыз, елге қызмет етеміз. Өзекті мәселе қазіргі ойлаймын халықтың әл-ауқаты деп ойлаймын. Әл-ауқатын көтеру, ауыл жағдайы, қаланың инфрақұрылымы. Мен өзім қазіргі мажоритарлық емес партиялық тізіммен өтіп отырмын. Теміржолшымын, теміржол саласында жұмыс жасаймын. 8-ші шақырға Қызылорда облыстық мәслихатының депутаттығына халық қалауларына сәттілік тілейміз. Жаңа міндет, бұрынғы міндетті халық сенімін ақтау ғой. Халық сенімін ақтау әлде біздің еліміздің облыстың тұрғындарының әлеуметтік жағдайын көтеру. Қазаллыға шүкір, жаңа облыс әкімі 520 миллиардтың үстінде әлде бізде қаржы мәселесі 600 миллиардқа дейін жылдың аяғына дейін көтерілетінін айтып отыр. Бізге қазіргі жаңа міндет өзекті мәселелерді шешуіміз керек. Елді мекендерді бірінші өзекті мәселе не? Су мәселесі, ауыз су мәселесі, жер мәселесіне байланысты. Басқа да елге халыққа инфраструктура мәселелерін бұлардың бәрі қазіргі таңда осы қаржы қомақты қаржының бөлінетінін ескере отырып қазіргі таңда тез арада біз сессия шақырылғанша елді мекендердегі керекті өзекті мәселелерді тезірек біз жаңағы соның тізімін жасап бекітіп алып халыққа керекті негізгі керекті мәселелерді шешу мәселесін қолға алуымыз керек. Сондай-ақ облыстық мәслихат жанынан 2 тұрақты комиссия құрылып, төрағалары жаңадан сайланды. Заң бойынша төрағалар бір партиядан болмауы тиіс. Осы ретте экономика, әлеуметтік және құқықтық мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияның төрағасы болып, Аманат партиясының мүшесі Балжан Шаменова, ал экология, өндіріс, шаруашылық және кәсіпкерлікті дамыту мәселелері жөніндегі тұрақты комиссияның төрағасы болып, Ақжол партиясының мүшесі Бауыржан Сандыбаев сайланды. Жалпы 8-ші шақырылым депутаттарының басым бөлігі өз округтеріндегі мәселемен жете таныс. Қай уақытта да халықтың қалауымен келген азаматтар ғой. Тап бүгін өзгерістің ішіндегі белді-белді азаматтардың бүгінгі таңда таңдалғанын депутат болып бүгін мандат алу үстінде біз танысып жатырмыз, білісіп жатырмыз. Қай партиядан болмасын белді-белді азаматтар сайланған. Болашақта көрсетіп жатады қандай деңгейде жұмыс істейтінімізді. Менің өзімнің округімде мынау Арал Қазалы деген өңірде жолдың мәселесі, газдандыру мәселесі кемшін келе жатыр. Былтыр Аралы Қазалы ауданында 3 елді мекенді газдандырдық. Бейленді біршама жалғасын табады деген анау 80 үлкентінде отырған газдандыру
Onan 1000 qaray jağalay ornatkan yerdi mekendirdi gazdandıru. Kambaş yerdi mekendigi salınat degen agrestin jobası. Solardın barlığı keşewildip atır. Sol meselelerdi alda qursa, bolsa aldımızdagı sessiyalarda qozgap, xalqtın ұсыныс тілегін жеткізетін боламыз. Темір жол 12-ші сайлау округына Светлый канал деген халықтың айтылуымен канал барлығының да мәселесі сол екен. Ауылда аяқ судың жоқтығы. Қазір көп деген мысалы қымбатшылық заман сол кілең жер үйлер ғой. Ал енді қазіргі таңда аяқ су жоқ. Соның сол ең бірінші басты мәселе сонан бастау мәселесін алдыма өзіме қойып отырып, өйткені сол жаңағы Әл-Фараби болсын, КВИ болсын, Шанхай барлығы сол мәселеге өтініш айтып отыр, сонан бастап сол мәселені қозғауға, соны жетілдіруге жұмыс жасау. Соның жағасындағы үйлерге ыза теппейтін қылып, жан-жағынан сол елдің тұрғындары үлкен жасы болсын, бұлай бір кешке қарай серуендеп қыдыруға, жүгіріп, спортпен айналысуға бір таза бір керемет болса, өзі өте ұзын канал екен. Осы бірден бір мәселе, мойындағы міндет осы. Қолдан келгенше халыққа көмектесіп, ертеңгі болашаққа бір артынан іс қалдыру. Сөзбен емес, іспен. Сол үшін осы кешегі сайлауалды жүрген халықпен кездескен кездегі осы жанайқайлары көптеген жылдар бойы келе жатқан проблемаларды шешуге осы 5 жылға қызметтен осы депутаттықтан кеткенде де мінекей мен істедім деп халықтың алдында жерге қарамай, ұялмай бір тік қарай алатын болуымыз керек қой. Сессия жұмысына қатысқан облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев халық қалаулыларының жұмысына сәттілік тілеп, атқаратын жұмысына сенім білдірді. Аймақты дамыту бағытындағы жоспарларымен бөлісіп, бірлесе еңбек етуге шақырды. Төрт жерлесіміз Аманат партиясы ұсынған тізімге енген Жайымбет Мархабат Жайымбетұлы, Ерекшебаев Мұрат Нәлғожаұлы, Абен Мұрат Абдуламитұлы, Республика партиясы тізіміндегі Қожаназар Пайдарбек Асанұлы мәжіліс депутаты болып сайланды. Барша сыр жұртшылық атынан жерлестерімізді Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты болып сайлануымен құттықтаймыз. Күні кеше мемлекет басшысы 8-ші сайланған Қазақстан Республикасы парламентінің бірінші сессиясында елді дамытуға бағытталған 8 басымдықты айқындап берді. Біздің де алдымызда өздеріңізбен бірлескен нақты міндеттеріміз бар. Сайлау қорытындылары бойынша біздің облыста 4 партия өкілдері маслахаттарда мандат иеленді. 8-ші шақырылымдағы облыстық маслахаттың құрамы білім мен ғылым, денсаулық сақтау, кәсіпкерлік, азаматтық, қоғам, мәдениет және спорт саласының өкілдерінен қалыптасты. Ал сайлауды үгіт-насихат жұмыстарына белсенді қатысқан барлық үміткерлер біздің әрдайым назарымызда болады. Осы азаматтардың қабілеттері мен біліктіліктерін ескере отырып, кадрлық резервке енгізіп, аймақты дамытудағы жұмыстарға белсенді түрде тартатын боламыз. Бүгін өздеріңіздің араларыңыздан облыстық маслахат төрағасы ретінде Байқадам Наурызбай Сейтқайұлын сайладыңыздар. Бұл өте дұрыс қабылданған шешім деп есептеймін. Наурызбай Сейтқалиұлы ғылым кандидаты, өте тәжірибелі маман, білікті басшы, ұтымды ұйымдастырушы. 8-ші сайланған Қазақстан Республикасы парламентінің бірінші сессиясына қатысқан президент Қасым-Жомарт Тоқаев бір жыл ішінде елде болған негізгі саяси өзгерістерге тоқталып, саяси құрылымды жетілдіру қажеттігін айтқан болатын. Ендігі мақсат осы депутаттық құраммен аймақтың әл-ауқатын жақсарту жолында кезек күттірмей қолға алынуы тиіс маңызды мәселелерді саралап, өңір үшін негізгі басымдықтарды айқындап, нақты іске кірісуіміз қажет. Сіздерді кешегі науқанның үгіт-насихат кезеңінде елді, ауылдарды аралап, халықпен кездесіп, олардың проблемалық мәселелерімен қанық таныстыңыздар. Сәйкесінше өз деңгейінде біраз уәделерді бердіңіздер. Енді негізгі міндеттеріңіз халықтың әл-ауқатын жақсартуға бағытталған шешімдер қабылдау. Енді кезекте тез арада барлық ұсыныстарыңызды жинақтап, жоспар жасауымыз керек. Маслахат жанынан жұмысшы тобы жасақталып, мәселелердің өзектілігін, кезектілігін облыстық әкімдікпен бірлесіп зерттеп қарап, қаржы көздерін қарастыру қажет. Ол жөнінде мен орынбасарларыма, тиісті басқарма басшыларына нақты тапсырма беремін. Алдағы уақытта сіздерден жаңа идеялар,
жаңа бастамалар, ұсыныстар күтеміз. Құрметті әріптестер, ерекше атап өтуіміз қажет. 7-ші шақырылым депутаттармен бірлескен жұмыстардың нәтижесінде 2023 жылға облыс бюджеті 520 миллиард теңге көлемінде бекітілді. Нақтылаумен бүгінгі күні оның көлемі 542 миллиард теңгеге жетті. Бұл 2022 жылғы бюджет көлемімен салыстырғанда 178 миллиард теңгеге, немесе 50%-ға артық. Ұлттың және мемлекеттің мүддесі қай кезде де бәрінен биік тұруға тиіс. Президент барша халықты отан алдындағы перзенттік парызға әрдайым адал болуға шақырды. Аймақ басшысы халық қалаулыларының ел президент артқан сенім үдесінен шығу үшін аянбай еңбек ету керектігін тағы бір мәрте еске салды.